венгрияда өтіп жатқан байрақты бәсекеде біздің 5-ші орынға табан тіреді естеріңізге сала кетейік фия әлем кубогының жетінші кезеңінде 77 команда өзара кім мұқтын анықтаған болатын командалық спортшылар т бір дәрежесінде өнер көрсетті еліміздің намысын айдын рахымбаев және антон николаев қорғады темір тұлпарды тізгіндеген автошабондоздарымыз әлем кубогінде де бесінші сатыдан көрінді